أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ Адам ойлай ма, не, біз оны бостан босқа жараттық, біз бостан босқа жараттық деп ойлай ма? ألم يك نطفة من مني, бір мынандай тамшы болған жоқ па дейді. ثم كان علقة, сол тамшыны біз бәріміз айтып жатырмық та. Ей, сен мынандай тамшы болған жоқсың ба дейді. ثم كان علقة, соны біз ұйыған қанмен қанға айналдырдық дейді. Біз айтып жатыр, біз бірінші тамшы болдық, сосын ұйыған қан болдық, ұмытпаңдар дейді кім болғандарыңды. ثم كان علقة فخلق فسوى, сол ұйыған қанды Алла Тағала жаратты дейді. Содан сол ұйыған қанға көз берді, құлақ берді, мұрын берді, аяқ берді, қол берді дейді. ثم جعل منه الذكر والأنثى, сол ұйыған қанды еркек қылды біреуін, біреуін қыз қылды. جعل منه الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى дейді. Сол ұйыған қанды көзі бар көретін, құлағы бар еститін, қолы бар ұстайтын, аяғы бар жүретін адам қылған Алла қайтадан тірілте алмайды, қайтадан сендерді алдымызға алып келе алмаймыз деп ойлайсың ба, не дейді да.